Елбасының төрағалығымен бүгін қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Онда Қазақстандағы санитарлық эпидемиологиялық жағдай сөз болды. Өйткені әлемде Эбола вирусының таралуына байланысты тіркелген оқиғалар бізді де сақ отыруға итермелейді. Елбасы тұрғындарды түрлі жұқпалы аурулардан қорғау мәселесіне жіті назар аударып, тиісті шаралар қабылдауды тапсырды. Бұл ретте мемлекеттік органдардың жауапкершілігін нақты айқындап, олардың іс-қимылын үйлестіруді қамтамасыз еткен жөн деді. Әлемге есігі ашық Қазақстанның кең ауқымда сауда-экономикалық байланыстары, азаматтардың барыс-келістері елімізге қатерлі жұқпалардың келу қаупін жоққа шығармайды. Сонымен қатар туберкулезбен сырқаттану деңгейін төмендету жөнінде қабылдаған шараларға қарамастан, бұл науқас түрі де бұрынғысынша мемлекеттік деңгейде көңіл бөлуді қажет етеді. Нұрсұлтан Назарбаев денсаулық сақтау және әлеуметтік даму, ауыл шаруашылығы, білім және ғылым, ұлттық экономика министрліктерінің ведомство аясындағы мекемелерінде жұқпалы ауруларға қарсы тұру тақырыбы бойынша жүргізілетін ғылыми зерттеулерді үйлестіруді жұмыстың маңызды бағыты ретінде атады. Халықтың денсаулығын сақтау деген мемлекеттің ұдайы алдындағы тұрған міндеттің біреуі болып саналады. Бұл жұмыста ұлттық қауіпсіздік жүйесінің басты бір бағыты екенін білесіздер. Тікелей ықпал ететін осы жағдайда біздің ішкі сыртқы факторлар бар. Осының барлығына біз көңіл аударып жұмыс жасауымыз керек. Қандай мемлекеттегі біздің органдар бұны бақылайды, қалай олар бірге жұмыс істейді, болашақта не істеуіміз керек, жағдай ахуал қалай.